Қазақстанда жол жүру ережесінде жаңа шылдық пайда болады. Жаңа стандартқа сәйкес көлік жолындағы бір тұтас, қос тұтас және үзік жолақтар сары түспен боялады. Оған қоса құжатта жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігіне баса ден қойылған. Стандартқа сәйкес қалаларда жақын арада сары түсті тор жолақтар, әрбір бағдаршамға таймер, жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігі үшін көлік тұрақтайтын орындарда биіктігі 1 метрлік кедергілер орнатылып, электромобильдерді зарядтау бекеттер маңына арнайы белгілер қойылмақ.